Биыл елімізге танымал өнер ұжымы халықаралық және республикалық сайыстардың жеңімпазы үлгілі жұлдыз би ансамблінің құрылғанына 20 жыл толып отыр. Осы мерейлі датаға орай Теректі аудандық мәдени демалыс орталығында «Жарқыра жұлдыз» атты шығармашылық есеп беру кеші өткізілді. Үлгілі жұлдыз би ансамблі құрылған күннен бастап ауыл балаларын құдіретті би өнеріне баулып, үлкен ізденіспен еңбек етіп келеді. Ансамбльдің негізін қалаушы Жанар Тойшыбаева кәсіби хореограф, білікті педагог, шебер ұйымдастырушы. Тасада жүрген небір таланты дөп басып танып, шәкірттерін би өнерінің қыр-сырына үйретіп, биік белестерді бірге бағындырып жүр. Осы 20 жыл ішінде жұлдыз би ансамблі үлгілі деген атаққа ие болумен қатар көптеген халықаралық және республикалық байқауларда топ жарды. Алыс жақын шетелдерде еліміздің намысын абыроймен қорғады. Жұлдыз ансамбліне қазір 110 оқушы бар, құрамында 5 топтан құралады. Сол топтың барлық ата-аналары бүгін өзіңіз көргендей көрермен залы толық толық. Мен енді қуанышымда шек жоқ, бәріне де үлкен-үлкен рахмет айтамын. Аудандық мәдениет үйінде өткен шығармашылық кешке ансамбльдің қазіргі және бұрынғы құрамы түгел жиналды. Өнер ұжымы құрылған күннен бастап үнемі ізденіс үстінде, репертуары өте бай. Сондықтан мерейтойлық есеп беру концертінде көрермен назарына түрлі жанрдағы 16 би ұсынылды. Жұлдыз би ансамбль құрылған кездегі бишілері осында ең басты қонақтарының бірі. Сонымен қатар жетекшісі Жанар Тайшыбаеваның өзінің жаңағы бірге жаңа курстастары барлығы осында Ақтөбе қаласынан келіп отыр, Орал қаласынан келіп отыр. Сол кездегі биші қыздар қазіргі таңда оларда белгілі бір осы би саласының мамандары барлық осы кеште отыр. Әсем әуен ырғағымен мың бұралған бишілер зал толы көрерменге нағыз мерекелік көңіл күй тарту етті. Алыс жақыннан жиылған қонақтарды бекзат өнермен сусындатты. Жанар Жеңісқызы менің 83 жылда Қазталовкіде болғандағы өзімнің шәкіртім. Мен өте қуаныштымын. Сол кішкентай біздің жанарымыздың кішкентай биші шәкірттен осында ұлағатты ұстаз болған жолдарына ризамыз, мақтан тұтамыз. Осылайша жұлдыз би ансамблі 20 жылдық мерейтойға үлкен жетістікпен жетіп отыр. Мұнымен тоқтап қалмақ емес, болашаққа жоспары одан да көп. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылған мерекелік шараларда сәтті өнер көрсету, талантты балалар мен жасөспірімдердің өнерін ұштай отырып, түрлі деңгейдегі додаларда жеңіске жету. Динар Жұмайбекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.